Елімізде 2025 жылға қарай 104 миллион тонна мұнай өндірілмек. Мұндай межеге жетуге қарашығанақ, Қашаған мен теңіз сияқты ірі кен орындары мүмкіндік береді. Бұл туралы энергетика министрі Қанат Бозымбаевтың халыққа есеп беру жиынында айтылды. Жиында мұнайдан өзге газ, химия, энергетика, көмір және атом энергиясын дамыту мен қоршаған ортаны қорғауға қатысты мәселелерде талқыланды. Дәл қазір министрліктің атқарған жұмыстарымен алдағы мақсат міндеттері жайында әріптесім Қарлығаш Қайыпбекова тікелей байланысқа шығып ақпаратымен бөліспек. Қарлығаш, сіз тікелей эфирдесіз. Я Әнуарбек, өзің атап өткендей, алдымен мұнай өңдеуге қатысты ақпараттарды айтып өтейін. Биыл мұнай өңдеу көлемі 1,1 миллион тоннаға артып, 16 миллион тоннаны құрайтын болады. Екінші жарты жылдықтан бастап, барлық мұнай өңдеу зауыттары жобалық қуатына шыққаннан кейін, ішкі нарықта бензинге, дизель отынына және авиакеросинге деген тәуелділік мүлдем жойылады. Терең қайта өңдеу көлемі 80%-ға жетеді. К4, К5 экологиялық санатындағы өнім шығарылып, жанармайды экспорттау мүмкіндігі артады. Сонымен қатар, биылдан бастап мұнай өңдеу зауыттарының жөндеу жұмыстарына орай тоқтау мерзімі 45 күннен 20 күнге қысқарады. 45 күнге тек 3 жылда бір рет жабу көзделген. Ал 4-ші мұнай зауытының қай жерде салынатыны жақын арада белгілі болады. Қазір оның техникалық, экономикалық негіздемесін жасаумен арнайы комиссия айналысып жатыр. Әнуарбек. Қарлығаш, енді мұнай өңдеуге қатысты мәліметтерге қанықты қалы министрліктің елді газдандыру мен қазір өзекті болып отырған жаңартылған энергетика көздерін пайдалану жобалар жүзеге асыру жайында тағы қандай жаңалықтар бар? Елді газдандыру деңгейі шамамен қазір 47,4%-ді құрайды. 1300-ден астам елді мекен газға қолы жеткізді. Елбасының 5 әлеуметтік бастамасымен Астана қаласы мен Қарағанды, Ақмола облыстарын газдандыру мәселесі шешілмек. Келесі айда Сарыарқа магистральды газ құбырын тарту басталады. Қызылорда, Жезқазған, Қарағанды, Теміртау, Астана бағыты бойынша бірінші кезең 2019 жылдың желтоқсан айына дейін аяқталады. Осы кезде 171 елді мекен газбен қамтамасыз етілмек. Ал жаңартылған энергия көздері бойынша былтыр елімізде шамамен 1,1 миллиард киловатт-сағат жасыл энергия өндірілген. Биыл жалпы қуаты 138 мегаватт болатын 10 нысанды қосу жоспарда бар. Айта кетейік, елімізде қуаты 322 мегаваттқа жететін 58 нысан жұмыс істейді. Әнуарбек, әзірге біздегі ақпарат осы. Энергетика министрінің есеп беру жиыны жайында алдағы жаңалықтар топтамасында толығырақ айтатын боламыз. Студия. Рахмет, Қарлығаш, сізден ақпар күтеміз. Құрметті көрермен, естеріңізге сала кетейін, тікелей байланыста әріптесім Қарлығаш Қайыпбекова болған еді. Біз жалғастырамыз.